Шалғайдағы ауылдарға жылдамдығы жоғары интернет қосылып жатыр. Мемлекеттік бағдарламамен қазақстандық 3 мобильді оператор 250 плюс жобасы аясында небәрі 250 адам тұратын ауылдарға да байланыс желілерінің станцияларын орнатуды бастады. Соның ішінде Kcell компаниясының өкілдері бүгінде алыс ауылдарды сапалы байланыс және интернетпен қамтып қана қоймай, сол елді мекендердегі базалық станциялардың жұмысын да жиі қадағалап келеді. Сырдария өзенінің жағасындағы Ортақшыл ауылында 1500-дай тұрғын бар. Ауылдықтар бұған дейін интернет пайдаланбақ түгілі, алыстағы ағайын туыстармен хабарласудың өзі қиын еді дейді. Ақпан айында Kcell компаниясы елді мекенге базалық станциясын іске қосқалы бұл қиындықтар артта қалыпты. Биік жерлерден іздеп, анаяқтан келгендерге жауап бере алмай сарсаңға түсетіндіміз. Мынаны құрып бізге өте дұрысылды. Ауылдағы мектеп мұғалімдері де байланыс орнатқалы жұмысымыз жеңілдеді деп отыр. Әсіресе оқушыларды қашықтан оқытқанда базалық станция желісінің көмегі көп болыпты. Қазірдің өзінде ата-аналар балаларының үлгерімін онлайн күнделік арқылы үйде отырып бақылай алады. Бағаларды оқушылардың үй тапсырмасын біз электронды күнделік арқылы береміз. Сол жағынан тиімді. Мектепте мұғалімдер өзіне қажетті ақпаратты осы интернеттен тартып көріп алады. Ортақшыл ауылына байланыс 250 плюс жобасы аясында орнатылған. Бүгінде бұл жобаны мемлекеттік тапсырыспен қазақстандық 3 мобильді оператор жүзеге асыруда. Негізгі мақсат Шалғайдағы тұрғын саны 250-ге жететін елді мекендерді сапалы байланыс және үздіксіз интернетпен қамтамасыз ету. Ауылдың көзқарасын байланыс сапасы қалай екенін тексеруге шықтық деген. Және қандай ұсыныстар бар екенін, байланыс сапасы дұрыс па екенін соны бақылауға шығып, осы халықпен кездесіп, ауыл тұрғындарымен кездесіп, сол сапа бойынша қарастыруға шығып отыр деген. Осы жылдың соңына дейін мемлекеттік бағдарламамен қазақстандық операторлар 1000 ауылға жоғары жылдамдықтағы байланыс желісін іске қосады. Соның ішінде 330 ауылға Kcell компаниясының базалық станциясы орнатылады. Абай Нұржанов, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.